Жетісу облысының Қабанбай ауылында тұтас бір шағын ауданда көп қабатты үйлер қаңырап бос тұр. Кезінде аудан орталығы болған елді мекенде 2 қабатты 18 үй болса, солардың тең жартысында ешкім тұрмайды. Жергілікті билік иесіз қалған пәтерлерді заңдастырып, мемлекет меншігіне қайтару жұмыстарын қолға алды. Қабанбай ауылындағы бұл шағын ауданда дәл осындай 1-2 және 3 бөлмелі ондаған пәтер қаңырап бос тұр. Есік терезесі қирағанмен, ең бастысы іргесі мен қабырғасы бүтін. Егер қолға алып, күрделі жөндеу жүргізіп бір кәтеге жаратса, баспана кезегінде тұрған біраз азаматтың ең басты мәселесі шешілер еді. Бұл үйлердің әлде қолданысқа жарайтындығын осында тұрып жатқан жұрттан аңғаруға болады. Әр үйде бір екілі пәтерде азаматтар өткен ғасырдың 80-ші жылдарынан бері өмір сүріп келе жатқанын айтады. Орталықтандырылған ауыз су, жылу және кәр жүйесі болмаса да өз шаңырақтары. Қазір қанша адамдар нетіп жүр, например? Үйсіз, үйсіз квартира сұрап. Осы үйде біз үш семья тұрамыз мінекей. Астында үстінде жағдай жасаса онда тұруға болады, күшті район болған. Аудан ыдырағаннан кейін ауылдың коммуналдық шаруашылығы да Үшарал қаласына көшірілді. Қазір азналық техникамен филиал ғана қалған. Десе де қаңыраған үйлерді қалпына келтірсе, қажетін өтеуге шамамыз жетеді дейді учаске басшысы. Қайтадан өзімізге беретін болсақ, суын, ыстық суын бәрін обеспечивать етіп тұрар едік түгел. Нелерін коммунхозды қайтару керек қой, ошым үйген тас су құбырына. Тұрғын үйлерді қалпына келтіру үшін әр пәтерді сот арқылы мемлекет меншігіне қайтару керек. Әкімдік қазір сол жұмысты қолға алған. Алайда баспана иелерін анықтау немесе иесіз деп тану біраз уақытты қажет етеді. 186 пәтердің бір 40-50 пәтері анықталып отыр қазіргі таңда. Иесіз қалған. Мемлекеттік жаңағыдай базаға тіркеуге алып, қазір жаңағыдай арестқа қойып отырмыз. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, Ресейге көшіп кеткен көршілері қайтып келуге ниетті. Ал Алакөл ауданында қазір баспана кезегінде 1,5 мың адам тұр. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жетісу облысы.